Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бізде түрік телехикаясына обзор жасаймыз, яғни Тағдырға сен телесериалы. Бұл жерде үйіне келген кезде Сейран Фериттің бұрынғы қызы, яғни өзінің жүріп жүретін қызы болады. Екеуі Фериттің жүріп жүретін қызын Пеленді үйден көреді. Яғни оны көре салып ашуланып кетеді. Сол кезде Ферит Сейранды тоқтатуға тырысады. Үлкен апалары да әйеліңе айтқын ұрыс шығармасын, үйде атамыз бар деп тоқтатуға тырысады. Бірақ бұл жерде Сейран мүлдем тыңдамайды. Өйткені осы уақытқа дейін қандай да істер болсын, қандай да Фериттің жауапкершілігін сезінбей, өте сондай бір жауапкершілігі жоқ адам екенін айтып, ашуланып, бұлқан-талқан болып кетеді. Сейран тоқта, мені тыңда деп қанша айтса да ешкімді тыңдамай кіріп кетеді бөлмелеріне. Бөлмелеріне кіріп келген кезде Пеленді көріп, ішім өртеніп, от болып жатыр, қане өзің кет деп айтады. Сол кезде Пелен жоқ кетпеймін деп, ол да өзінің Феритке айтатын сөздерім бар деп райынан қайтпай тұрады. Сол кезде Сейран өте қатты ашуланып, мен кетпесең, онда мен сені қуып шығарамын деп талап етеді. Сол кезде ашуланып, кетпесең қазір қуып шығарамын деді. Сол кезде Ферит түсінбедім, кімнің үйінен кімді қуып жатырсың деп, ол да өзінің ойын айтады. Сол кезде не деп тұрсың деп Сейранның қатты ашуы келіп, өтірікші деген сөздерді естіген кезде қатты ашуланып кетеді. Яғни Фериттің Сейранға деген жасаған опасыздықтары, өзінің сондай жауапкершілігі жоқ бала екенін көруге болады, жауапкершіліктен жұрда екенін көруге болады. Және әртүрлі жаңағыдай қылықтарды істеп, барлығының ашуына тигізіп, әсіресе Сейранның ашуына тигізіп жүреді. Бірақ осы киноның желісі бойынша жақсылап қарасақ, түптің түбінде бір-бірін жақсы көріп, бақытты болады деген ойдамыз. Ал енді қазіргі жағдайға келетін болсақ, бұл жерде түсінбеді, бір-бірін түсінбей, ұрыс болады араларында, не деп тұрсың деп бір-біріне қатты сөздер айтып, ақырында Сейран Пеленді үйден қуып шығады. Жұлқынып үйден қуып шығады. Сол кезде жеңгелері де айтады, аталар үйде бар, барлығын көріп тұр, шуламаңдар, тыныш жай екенін түсіндіреді. Кім болса да деп, Сейран тыңдамай Пеленді үйіне қарай, есіктің алдына қарай қуып шығады. Үйіне қуып шығып, Феритпен сөйлесуге бөлмесіне шақырады. Сол кезде үйіне кіріп, екеуі бір-бірімен келіспей жатқан кезде, атасы арғы бөлмеден шығып, атасы бұл не тәрбиесіздік екенін айтып, не шуым деп ұрсып, қатты ашуға бұлқан-талқан болып ашуланады. Сонда атасы Сейранға өз бөлмесіне кіріп, сөйлесуін талап етеді. Қандай жаза қолданарын келесі видеода айта кетеміз. Біздің арнамызға тіркеліп кетіңіздер.